Армысыздар, жан ашып жәрдем қылмай өткен адам өсіп өшіп құлаған бір бәйтерек. Бұл еліміздің дана ойшылы Шәкәрім Құдайбердіұлының ұрпаққа өсиет ретінде қалдырған нақыл сөзі. Адами құндылықтардың бастауы қайырымдылық пен мейірімділік сияқты қасиеттерді өскелең ұрпақ қалай түсінеді екен? Мұны 4-ші сынып оқушыларында өткен өзін өзі тану сабағынан көретін боламыз. Балалар, бүгінгі сабақты бастамас бұрын әдеттегідей топқа бөлініп алайық. Адамның бойындағы 4 жақсы қасиетті атайық, иә, 4 топқа бөліне қалайық. Қанеке, бірінші. Мейірімділік. Айта береміз. Адамгершілік, қамқорлық, сүйіспеншілік. Топқа бөлініп алдыға, мына жердегі сұрақты оқып жіберші, Айгерім. Ауыр жүкті бір жерден екінші жерге қалай апаруға болады? Ал, қалай апаруға болады? Оған дос көмектеседі. Дос көмектеседі дейді тағы. Ауыр жүкті бірінші жерден екінші жерге апару үшін бізге үй жануарлары да көмектесе алады. Мысалы, түйе мен жылқы. Жақсы балалар, сендер дұрыс айтып отырсыңдар. Ол жаңағы жүкті көтеру үшін бізге үй жануарларының да көмектеседі, Балнұр айтпақшы, иә? Ендеше, сол үй жануарларындағы жаңағы Балнұр айтқан ат пен түйені айтса, біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз ат пен есек екен. Ат пен есек мысалында не туралы жазылғанын қазір оқып білеміз. Ендеше, бүгінгі өтетін тақырыбымыз Иван Крыловтың ат пен есек мысалы екен, ә, балалар? Ендеше, қазір осы мысалды біз бір-бір шумақтан оқимыз да, бірде сол өлеңде не түсіндік, соны айтып кетеміз. Біреудің есегімен аты болды, бір жаққа апаратын саты болды. Есекпен атқа жүгін артып алып, шаңдатып келе жатты ұзын жолды. Келесі шумақты Малика сен оқып жүре ғой. Ентігіп есек жүгін ауырлады, моншақтап мойнынан тер сауылдады. Аяғын шалыс басып әлі құрып, сонда оның атқа өтініп жалынғаны. Жақсы, ойыңды бірден айтып жүре ғой осы шумақта. Осы шумақта жерде есектің жүгі ауыр болды. Ат оған көмектеспеді, сондықтан есек ентігіп құлап қалды. Атқа өтініш жасады, жақсы, ары қарай. Ей достым, жылмаймын әлім бітті. Шойындай ауыр менің жүгім тіпті. Титықтап діңкем құрып тұраладым, алмасаң қарайласып біраз жүкті. Жақсы, осы жерде ат не деп жауап берді? Ат оның жүгін алғысы келмеді, оған ауырлау болатын. Ауыр болады деді. Жақсы. Келесі. Бұл сөзге ат құлақ салып қарамады, ойланып тереңірек бара алмады, жығылып жол үстінде омақасып жүруге енді есек жарамады. Иә, осы жерде не деп тұр енді? Бұл жерде ат есекке құлақ салмады, өйткені ол оны тыңдамады. Содан не болды? Есек? Есек жарамай қалды. Есек жарамады жүк көтеруге, иә? Жақсы. Ал қане Диана, енді сен оқи ғой келесі шумағын. Осылай есек пақыр болды шығын, иесі атқа артты барлық жүгін. Терісінде есектің тағы атқа артты, тастамай жол үстіне жалғыз түгін. Кім көмекке келмеді? Ат көмекке келмеді. Жақсы, келесі шумақта. Бұл жағдай ат байқысқа қиын болды. Жылады, екі көзі жасқа толды. Жолдасқа аз жүгін апқарайласпай, қараша тілеп алған мына сорды. Е, ойынды айтып жерші енді, осы мәтінді түйіндеп жері қойшы. Бұл жерде есек қайтыс болған соң, ал оның қожайыны барлық жүкті атқа артып қойды. Себебі ол есегін де қалдырғысы келмеді, сол себепті есегін де атқа артып қойды. Енді сонымен? Сол кезде ат өзі өкінді, неге өз досыма көмектеспедім деп. Өкініп қалды. Көріп отырғанымыздай бүгінгі тәрбие сағатында орыстың көрнекті мысалшы ақыны Иван Крыловтың ат пен есек атты өлеңі талқыға алынды. Мұндағы мақсат оқушыны тәрбиелік мәні зор шығармалармен таныстыру, әдебиет арқылы біліп көргенін түйіндеу және ең бастысы балалардың бойына қамқорлық, қайырымдылық, мейірімділік пен сыйластық сынды ұғымдарды сіңдіріп, кеңінен түсіндіру. Жақсы балалар, мәтінді бәріміз жақсы оқып шықтық. Мазмұны жайлы аз ғана мәлімет алдық, иә, негізгі мазмұнын түсініп тұрмыз ғой. Ендеше қазір жақсылап бір бойымызды сергітіп алып, сосын топтық жұмысқа көшеміз, иә. Yes.
қалдық, е? Ендеше топтық жұмысы. Мысалдың мазмұны бойынша. Ондай болса, бірінші мейірімділік тобына тәкаппарлықтан қалай арылуға болады? Соған кластер құрайыз. Түсінікті ғой, е? Екінші адамгершілік тобы шығарма мазмұны бойынша постер жасаймыз, е? Білеміз ғой. Қамқорлық тобы кейіпкерге хат жазамыз. Кімге жазғым келеді? Қай кейіпкер? Ол өзіңнің таңдауың. Келесі сүйіспеншілік тобына өмірмен байланыстыра отырып осы мысалды салыстыру, теңеу бізге таныс жұмыстар, иә балалар? Әрте жасап көрейік. Берілген тапсырма кейіпкерге хат жазу. Біз кейіпкерге атты алдық. Құрметті ат, саған өтініш хат жазып отырмыз. Сен дұрыс жасамадың. Есекті мұндай халге түсірмеуің керек едім. Керісінше оған көмектесіп, оның жүгін бірге көтеруің керек. Ақыр соңында есек тақыр болды. Енді өзің зардап шегіп қалдың. Есек сенің досың ғой. Неге сен оған көмектеспедің? Енді кінәлісің. Енді осындай досың болса, оған көмек бер. Бізге, яғни берімділік тобына берілген тапсырма, тәкаппарлықтан қалай арылуға болады? Тәкаппарлықтан күшпейілділік арқылы арылуға болады. Себебі, күшпейіл болса, сен тәкаппарлықтан арылуға болады. Ал мейірімділік, мейірімді, әр адам мейірімді болып қажет. Себебі, мейірімсіз болса, өзімізге де яғни басқаға да нашар болады. Қамқорлық болу. Біреуге қамқор көрсету әр кімнің қолынан келеді. Сол қамқорлығымызды ешкімнен аямауымыз керек. Достық. Егер сен біреумен дос болсаң, онымен бірге мәңгі дос болып қалуың керек. Оған жаман сөздер айтпай, оны мазақтамауға тырысуың керек. Сол кезде біз тәкаппарлықтан арыламыз. Менің тобыма берілген тапсырма: бұл мәтінді өмірмен байланыстыра отырып салыстыру, теңеу. Біз теңеуді атпен есепті достықпен теңедік. Неге? Себебі достар өте жақын бір-бірімен. Атпен есек бір қорада тұрды, бір жемді жеді, бірге күн көрді. Достар бір үйде тұрмағанымен бірдей тіршілік жасады. Бірақ ат есекті қиын жолда тастап кетті. Біздің арамызда сондай достар да бар, бірін-бірі кейбіргі кездерде тастап кетеді. Сондықтан біздің достығымыз ажырамасын, әр қашан бірге болайық. Біз салыстыруда атпен есекті құмырсқалармен салыстырдық. Неге? Себебі құмырсқалар бір-бірімен жақын, олар бір-біріне бауырмал келеді. Біз құмырсқалар сияқты болайық, ал атпен есек олай істеген жоқ. Бізге жақын ол құмырсқалар сияқты бірлікте болайық. Өмірмен байланыстыру. Біз атпен есекті жұмысшылармен байланыстырдық. Мысалы, бірінші жұмысшы екінші жұмысшыға: өтінемін, мына затты анау жерге қоя салшы, мен тағы бір жұмыс істейтін едім десе, екінші жұмысшы одан бас тартады. Себебі, менің де жұмысым бар, неге өз жұмысыңды істемейсің, деді. Бұл мәтін соған ұқсайды. Есек аттан өзінің кішкентай ғана жұмыс жүгін алуды өтініп еді, ат одан бас тартты. Себебі оның арқасында ауыр жүк бар. Біздің бұл мәтіннен шыққан қорытынды ойымыз: біз әрқашанда бір-бірімізден көмегімізді аямайық. Жақсы балалар, яғни бүгін біз осы Иван Крыловтың ат пен есек мысалында қандай ой түйдік? Бірден айтып кетейік. Қандай ой түйдік? Айта береміз, иә, орнымыз отырып. Тәкаппар болуға болмайды. Яғни тәкаппар болмас үшін жаңағы сүйіспеншілік тобы айтып кеткендей, бізде қандай жақсы қасиеттер бар екенін барлығымыз бойымызға сіңіреміз, иә? Яғни ол қандай еді? Мейірімділік, қамқорлық, адалдық, сүйіспеншілік. Яғни сендердің әр қайсыңда осындай жақсы қасиеттерің болуын мен қалаймын, балалар. Адамдық парыз бен борышты жоғары қоятын осындай тәрбие сағаттарының пайдасы көп. Тек осыны дер кезінде түсініп, ұғына білейік. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.